Армысыздар, алау арнасында жаңалықтар, студияда мен Мәдина Ерқыза. Алдымен аңдатпа. Жылжымалы диагностикалық медициналық кешен елді мекендерді аралауда. Александр Павловна келген автобус қызметіне қанша адам жүгінді? Бұл туралы мен Айдын Шайкенов айтып беремін. Қостанай облысының барлық студенттерін басын қосқан студенттік көктем 2023 байқауы да басталып кетті. Яғни фестиваль жайында мен Аслан Бехмет кеңірек тарқататын болам. 2023 жылы 5 маусымда Жастар сарайы ғимаратында сағат 10:00-ден 18:00-ге дейін облыстық мемлекеттік органдардың басшылығы азаматтарды қабылдаудың бірыңғай күнін өткізеді. Іс-шараға облыс әкімі мен орынбасарлары және басқарма басшылары да қатысады. Анықтама телефоны 575-084. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев әділетті мемлекет бір тұтас ел берекелі қоғам атты жолдауында ұлт саулығына айрықша басымдық беріп медициналық инфрақұрылымды жақсарту. Әсіресе ауылдық жерлердегі денсаулық сақтау қызметін дамыту туралы айтып, бұл бағытта ұлттық жобаны жүзеге асыруды тапсырды. Осыған орай Қостанай ауданына қарасты Александров елді мекеніне жылжымалы диагностикалық кешен барып халыққа медициналық көмегін ұсынды. Надежда Кадак Александр ауылдық округі орталығының тұрғыны. Осы елді мекенде туып өсіп, атта 74 жыл тұрып келеді. Жергілікті аумаққа жылжымалы медициналық кешеннің келгеніне қуанышты. Ол ғана емес, көрші ауылдан келген халық та дән риза. Бұқара үшін бұл таптырмайтын мүмкіндік дейді олар. Автобус приехал, хорошо. Диагностикалық кешен келіп, қуанып жатырмыз. Уақытты ақшадан өмделіп, денсаулығымыздың жай-күйін біліп жатырмыз. Бұл ауыл тұрғындары үшін өте қолайлы болды. Әйтпесе қалаға қатынайтын қоғамдық көлік жоқ еді. Күн күйіп тұрғанда автобусы өл жеңіл көлікке де мінгім келмейді. Осы ретте адамдарға сапалы қызмет көрсетуде емдеу ұйымдарының заманауи медициналық құрал-жабдықпен қамтылуы маңызды. Бүгінде медицина сәт сайын дамып жатыр. Дертті емдеудің түрлі заманауи әдіс-тәсілдері енгізіліп, дәл диагноз қоюға мүмкіндік беретін қуатты құрылғылар шығарылуда. Тек тілін тап та қалағаныңша қолдана бер. Это вот у нас каждый год проходит медицинский осмотр. Қазіргі кең қолданыстағы МРТ-КТ аппараттары заманауи медициналық техниканың үлкен жетістігі. Әсіресе елді мекендердегі тұрғындардың денсаулығын қорғауда, сырқатын ерте анықтауда жылжымалы медициналық кешеннің маңызы зор. Ауылымызға келіп жатқанына қуаныштымыз. Пациенттерді терапевт, офтальмолог, гинеколог, хирург, кардиолог, невропатолог, стоматолог, эндокринолог, психолог, фтизиатр, рентген зертханашы және басқа да мамандар қабылдайды. Қажет болған жағдайда науқас кардиограмма, ультрадыбыстық зерттеу, скринингтік тексеруден өтіп, дәрігерлердің кеңесі алады және ауруханаға жатқызуға, жеке медициналық мекемелерде емделуге жолдамалар беріледі. Жылжымалы кешен жұмысын биыл 1 қаңтардан бастап Шешкин, Жамбыл, Майкөл, Айсара, Октябрь және Александров ауылдық округтерінің медициналық пункттерінде іске асырды. Бүгінге дейін 1338 адам аспаптық және диагностикалық зерттеуді қолдана отырып кеңес алды және зерттелді. Оның ішінде профилактикалық мақсатта 189 адам, созылмалы аурудың өршуі бойынша 67 тұрғын, ал скринингтік мақсатта 1084 азамат тексерілді. Еліміздің басты құндылығы адам, сондықтан ұлттық байлықты тең бөлу және бәріне бірдей мүмкіндік беру медициналық реформаның ең басты мақсаты. Ұлт саулығы жақсы болса ғана қоғам орнықты дамиды. Виктор Ваташко, Айдын Шайкенов, Алау телеарнасы. Октябрьдің 40 жылдығы көшесінде кар желілерін төсеу тамыз айының басына дейін жалғасады. Содан кейін жол асфальттала бастайды, бұның бәрі жобада қарастырылған. Оған Павлов көшесі де енбекші. Онда да жұмыстар жүргізілетін болады, жөндеу жұмыстары осы жылдың қараша айында аяқталады. Қоғамдық көліктер содан кейін ғана бұрынғы бағыт бойынша жүре бастайды. Тобыл қаласындағы жаңа кәріз желісі сәуір айында салына бастады. Жұмыс механизаторлық көшесінде жүргізіліп, тұрғындарға қолайсыздықтар әкелген жоқ. Енді олар қаланың ең көп жүретін көшелерінің біріне жақындады. Ол арқылы барлық көлік ағыны Қостанайдан Тобылға кіреді және дүйсенбіден бастап Октябрьдің 40 жылдығы көшесіне дейінгі жол ішінара жабылады. Траншеяны әзірлеу негізінде дайындау гравитациялық кәріз құбырын төсеу. Октябрьдің 40 жылдығы көшесіне біз тамыз айына дейін жұмыс істеуді жоспарлап отырмыз. Жол учаскелерімен жабылады, содан кейін асфальт бетон жабыны үшін негізі тығыздау мен дайындау алынады. Барлығы 4 шақырым жоқ құбырлар салынады. Нәтижесінде олар салынып жатқан жаңа кәріз сорғы станциясына шығарылады. Бұл кәріз ескіргендіктен жасалады. Біз бұрын хабарлағанымыздай ол жарамсыз болып қалды. Мұнда тұрғындар көшеде үнемі апаттар, су толып кетулері бар екенін көретін шығар. Мұнда бізде ауыстыру қарастырылған, ал болашақта бұдан кеңейту жұмыстарын жүзеге асырамыз. Бұл Астана және Бәйтерек 2 шағын ауданы салынып жатқандығына байланысты. Адамдар уақытша қолайсыздықтарға қуанбайды. Көшеде жапталмай алдама павильондар да жетіспейді. Күннен немесе жаңбырдан жасырынатын жер жоқ. Міне осы көшеде кім тұрады? Әрине оларға қолайлы басқа көшеге жүгіреді.
көрмеу үшін оларға жақсы. Әрине, бұл ыңғайсыз және алыс автобустарда сүйрек жүреді, жиі жүретін болса жақсы болар еді. Жалпы ыңғайсыз, мен өзім Октябрьдің 40 жылда көшесінде тұрамын. Аялдамаға жақын жерде болатын қазір алыс барлық айналма жолда, бірақ ештеңе етпейді. Біз ақырында бұғанды үйренеріміз. Сізге шынымен үйрену керек. Өткен Октябрьдің 40 жылда көшесінде кар жерлерін төсе тамыз айының басына дейін жалғасады. Содан кейін жол асфальттала бастайды. Бұл да жобада қарастырылған. Павлов көшесінде жұмылдырылған, онда да жұмыстар жүргізілетін болады. Олар осы жылдың қараша айында аяқталады. Мүмкін содан кейін ғана қоғамдық көлік бұрынғы бағытқа оралар. Әнмен би, сурет көрмесі, Кариб теңіз қарақшыларымен саяхат. Бірінші маусым халықаралық балалар күніне орай қала орталығында түрлі концерттік шаралар ұйымдастырылатын болады. Сондай республикалық халықаралық байқаулар мен олимпиада жүлдегерлері марапатталмақ. Жалпы үш ай балалардың жазғы демалысы қалай ұйымдастырылмақ, келесі сюжеттен көріңіз. Қостанайда бұл балалар күнін тойлауға дайындық қызу, мерекелік бағдарлама дайын. Әр өңірде шығармашылым саған Қазақстан атты концерттік бағдарлама ұйымдастырылады. Балалар жұмыстарын көрмеге қойып, алаңдағы сурет байқауларына қатысады. Спорттық жарыстар, концерттер, карнавалдар өтеді. Облыс орталығында бірінші маусымда 2000-ға жуық оқушыны жинайтын мерекеде республикалық және халықаралық олимпиадалар мен сен үздіксің ғылыми жобалар конкурстарының жеңімпаздары мен жүлдегерлерін марапаттау рәсімі болмақ. Республикалық олимпиада мен ғылыми жобалар конкурсының жеңімпаздары оңға байланысты 50 мыңнан 100 мың теңгеге дейін сомаға жаңа сертификаты беріледі. Ал халықаралық олимпиадалар мен жобалар конкурстарының жеңімпаздары 100 мың, 200 мың деген жаңағы сыйлықтар беріледі. Бұдан бөлек балалардың демалатын жазғы лагерлер тізімімен жоспарда белгілі болды. Биыл облыстық бюджеттен 500 миллионнан астам теңге қаражат көзделген. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 2 есе артық. Қала сыртындағы 10 балалар лагерінде балық қауіпсіздік шаралары сақтала отырып, 8 мыңға жуық бала демалыспен және сауықтырумен қамтылады. Қазіргі уақытта балалардың қабылдану дайындық жұмыстары жүргізілуде. Ауысым ұзақтығы шамамен 2 апта, жолдама құны 15 мыңнан 60 мың теңгеге дейін. Басты назарда әлеуметтік осал отбасылардан шыққан балалар. Сондай-ақ биыл алғаш рет оқу ағарту министрлігі Қазақстан халқына қормен бірлесіп, жаздық жолдама жобасы аясында 1600-ден астам ауылдық дарынды балалардың демалысын ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Хамза Нұрпейісов, Мәдина Ерқызы, Алау телеарнасы. Облыс орталығында колледж жастарының басын қосқан студенттік көктем 2023 фестивалі өтті. Аймақтың 28 білім ордасын қамтыған шара барысында тәлімгерлер түрлі интеллектуалды ойындарға қатысып, гала-концертте өнер көрсетті. Үш тілді жетік білетін Сұлтан Құсайынов Қостанай педагогикалық колледжінің белсенді студенті. Ол өз секілді қоғам белсенділерімен бірге студенттік көктем фестиваліне қатысып жатыр. Сегодня на мероприятии студенческая весна. Бүгінгі өтіп жатқан фестивальге өзіміздің білім ордамызды таныстыра келдік. Жастардың басын қосып, дәл осында айтулы шара ұйымдастырып жатқан білім бөліміне алғысымызды білдіреміз. Атмосфера өте керемет. Фестиваль барысында жастар фотокросс әлеуметтік маңыз бар жоба гала-концерт сынды байқауларға қатысатын болады. Фотокросс байқауында жастар түрлі тақырыптағы тапсырма алып, мән мағыналы фотосурет жасап, оған тақырып қоюы керек. Бұл жерде жастардың әлеуметтік тақырыпты қозғауымен суретті сөйлете алуы да басты назарға алынады. Сейчас проводится фотокросс, и у нас было задание. Қазіргі уақытта фотокросс атты байқау өтіп жатыр. Бізге келіп түскен тапсырма Қостанайдың мақтанышы саналатын және аймақта алаңдататын мәселені бір фотода көрсету. Біз мақтаныш ретінде Тобыл өзенін алып отырмыз. Ал проблемалық тұрғыда оның балдырға айналуын алып отырмыз. Өйткені су балдыры қамыстың жазда өртеніп кету қаупі бар. Фотокросс байқауы жағажайдың айналасында өтіп жатқан кезде әлеуметтік маңызды жобалар колледж қабырғаларында қорғалды. Шара бұл шара өте маңызды, өткені болашақтағы студенттердің жұмыс тәжірибесінде керек болады. Олар бірге бір-бірімен қарым-қатынас жасап, оқу орындары осындай белсенділікті көрсетіп, осындай іс-шаралар ұйымдастырылады. Өткені бұл шараның шеңберінде Қазақстан патриотизмге назар бөлінеді және өздерінің тәжірибесімен алмасып, барлық колледждер жиналып, осы мамыр айында бізде осындай шара ұйымдастырылады.
Шараның баса барлық оқу орындарын таныстырумен басталды. Студенттік көктем 2023 жыл сайын ұйымдастырылып келе жатқан дәстүрлі фестиваль. Атаулы мерекеде жастардың көңіл күйлері өте көтеріңкі. Бұл шараға бас аяғы 28 оқу орны қатысты. Көктемнің соңғы күндері ерекше естеліктерге толы өтті, дейді қатысушылар. Диар Ахметшин, Асланбек Ахмет, Алау телеарнасы. Бүгін 30 мамырда Қостанай облыстық терроризмге қарсы күреші өніндегі жедел штабмен Қостанай халықаралық әуежай ауданында терроризмге қарсы оқу жаттығу өткізілді. Оқытудың ең негізгі мақсаты террористік сипаттағы қауіптер пайда болған кездегі мемлекеттік органдардың әрекет ету дағдыларын және өзара іс-қимылын пысықтау. Еліміздің автосүйер қауымы бұлтырға жылы қымбат VIP нөмірлер үшін 6 миллиард теңге шамасында жұмсаған. Елден ерек нөмір таққанды сүйетіндер үшін енді бір қатар жеңілдіктерде енгізіліп жатыр. Бұдан бұлай ерекше автокөлік нөмірін онлайн режимде де алуға болады. Мамандар қазақстандықтар үшін беделді нөмірлерді сатып алу сұранысқа ие қызметтердің бірі екенін айтады. Осындай нөмірлерді сатып алуды жеңілдету үшін Ішкі істер министрлігі оларды таңдау және брондау бойынша тиісті сервис әзірлеген. Бұл сервис цифрлық даму министрлігінің Smart Bridge сервистер витринасында орналастырылған. Мемлекеттік қызметтерді көрсетуге арналған барлық интеграциялық платформаларда, оның ішінде екінші деңгейлі банктердің мобильді қосымшаларында да қолжетімді, делінген полиция.кз хабарламасында. Қазақстанда сотталғандарды жазасын өте орындары бойынша бөлудің түбегейлі жаңа критерийлері енгізілетін болады. Олардың арқасында көптеген бас бостандығынан айыру орындарында қауіпсіздік режимі жеңілдейді. Сотталғандарда туыстарының тұрғылықты жеріне барынша жақын орналасқан колонияларға ауыстыру жоспарлануда. Толығырақ төменде баяндалады. Сотталғандарды Қазақстандағы түрмелер мен колониялар бойынша бөлу енді жаңа жолмен жүзеге асырылады. Жақында қылмыстық сот ісін жүргізу саласындағы адам құқықтары мәселелері жөніндегі жаңартылған заң күшіне енді. Республика Ішкі істер министрлігінің қызметкерлері онлайн брифинг барысында оның қалай жұмыс істейтінін айтып берді. Осылайша бірінші рет сотталғандар жазасын орташа қауіпсіздік мекемелерінде өтейтін болады. Ең жоғары қауіпсіздік мекемелерінде сотталғандығы өтелгеніне қарамастан, бұрын бас бостандығынан айырды өтеген сотталғандар жазасын өтеуге жатады. Бұл ретте орташа қауіпсіздік мекемелерінде жазасын өтеп жүрген соңғы санаттағы сотталғандар барынша қауіпсіздік мекемелеріне ауыспайды. Заңға сәйкес мұндай жағдайларда сотталған адамдардың құқықтық жағдайын нашарлатуға болмайды, яғни бұрын қолданылған терминдермен айтқанда тұтқынды жалпыдан қатаң ұстау режиміне ауыстыруға болмайды. Рецидивисті де төтенше қауіпсіздік мекемелері максималды қауіпсіздік мекемелеріне қайта тағайындалады, яғни олардың режимі жеңілдетіледі. Ерекшелік тек жетіқара қара бүркітінде болады, онда өмір бойы бас бостандығынан айыруға сотталғандар ғана ұсталады. Төтенше және барынша қауіпсіздік мекемелерінде ұсталған сотталғандарға қатысты көрсетілген заңды іске асыру үшін сотқа сот үкімі бойынша тағайындалған мекеменің түрін өзгерту туралы материалдар жіберілетін болады. Сотта жіберілген материалдарды қарау және қабылданған шешімдердің күшіне ену заңда көзделген белгілі бір мерзімде талап етеді. Сот шешімдері мен қорытындының түрі орташа қауіпсіздік мекемесінде өзгертілетін сотталғандарға жаза мерзімі қайта есептеледі. Бұл Қазақстан қылмыстық кодексінің баптарының бірімен реттеледі. Мысалы, үкім уақыт жастау изоляторына кіргенге дейін өткізілген күн онда ұстау қатаң болғандықтан орташа қауіпсіздік мекемесінде өтілгендердің бір жарым күні ретінде есептеледі. Мекеменің түрін өзгерту туралы сот шешімдері күшіне енгеннен кейін сотталғандар тиісті түрдегі мекемелерге туыстарының тұрақты жеріне мүмкіндігінше жақын орналастыруға болады. Қолданыстағы қылмыстық атқару заңнамасына сәйкес орын ауыстырылатын сотталғандардың туыстары заңда белгіленген мерзімде хабардар етіледі. Бұған дейін Ішкі істер министрлігінің қызметкерлері деректері бойынша туыстарының тұрғылықты жері бойынша жазасын өтеп жатқан сотталғандардың саны шамамен 60% құраған. Заң іске асырылғаннан кейін бұл көрсеткіштің айтарлықтай өсуі күтілуде. Министрліктің болжамы бойынша бұл жұмыстардың барлығы осы жылдың соңына дейін аяқталады. Қостанай облысында ВИЧ СПИД инфекциясын барынша ерте анықтау үшін тестілеу көрсеткіші жыл сайын артып келеді. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының мәлімдеуінше, қазір тұрғындардың 9% тексерістен өткен. Қаржыландырудың ұлғаюы оң нәтиже беріп жатыр, дейді мамандар. Қостанай облысының денсаулық сақтау басқармасы 2019 жылдан бері ВИЧ инфекциясын жұқтырғандардың көрсеткіші төмендегенін айтады. Құзырлы орындар мұны алдын алу шараларының нәтижесі дейді. Қазір мұндай диагноз қойылған 2072 адам диспансерлік есепте тұр. Республикада бұл аурудың таралуы бойынша біздің аймақ бүгінде 4-ші орында, ал 4 жыл бұрын Қостанай облысы бұл тізімді бастап тұрған еді. Конечно же, это результат всех принимаемых мер. Әрине, бұл барлық қабылданған шаралардың нәтижесі. Яғни 2019 жылға дейін қаржыландыруды ұлғайту үшін жергілікті бюджеттен қаражат көзделмеді. Тек республикалық бюджеттен ақша бөлінді. Енді қазір жыл сайын облыс есебінен қаржыландыру ұлғайтылып жатыр.
Облыс әкімі емдом және профилактикалық жұмыстарға қаражат қажет болса, бюджетті ұлғайтуға дайын екенін атап өтті. Алайда денсаулық басқармасы әзірге ақша жеткілікті деп отыр. Өңірде тұрғындардан ВИЧ инфекциясын анықтау үшін тестілеуге толық жағдай жасалған. Тиісінше сырқатты барынша ерте емдеуге де мүмкіндік бар. Алайда науқастың барлығы емдеу курстарынан өткісі жоқ. По итогам 2022 года в Кустанайской области отмечался уровень смертности. 2022 жылдың қорытындысы бойынша Костанай облысында СПИДтен өлім деңгейі 1,5% құрады. Бұл орташа республикалық көрсеткіштен 0,9% асып түсті. Бұл ретте 2023 жылдың 4 айының қорытындысы бойынша бұл көрсеткіш 0,2% құрап отыр. Республикалық көрсеткіш 0,3%. Негізгі себептер пациенттердің динамикалық бақылауы мен емделуден бас тартуы. Мұндай инфекция түрлерін емдеу тегін. Мамандар өңірде антиретровирустық терапия алатын науқастардың 88% инфекцияны серіктестеріне жұқтырмайды дейді. Диара Ахметшин, Мәдина Ерқызы, Алау телеарнасы. Рудныйда 12 жасар жасөспірімді жабайы кірпіт істеп алды. Ол оны даладан тауып алып үйіне әкелген. Сыйпамақшы болғанда қолынан тістеп алған. Бала бірден ауруханаға жеткізіліп, оған құтырмаға қарсы арнайы екпе егілді. Енді жасөспірім емдом курсын өтуі тиіс. Жануардың нақты құтырғаны белгісіз болғанмен қауіптің алдын алған дұрыс дейді мамандар. Любое теплокровное животное. Кез келген жылығанда жануар құтырма ауруын тасымалдаушы болуы мүмкін. Құтырған кірпі жақын тұрған адамға өзі шабуыл жасайды. Ал кәдімгі кірпінің тісі қатты батпайды. Одан қауіп жоқ. Бірақ инфекция таратуы мүмкін. Абзалы өз жөнімен жүрген жануарға тиіспеу керек. Осымен хабарымыз тәмәм. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.